Рахатсыз өтсе де өмір жасым, бұл жөнімнен Құдайым айырмасын. Ұзақ жолға ниет қып бір шыққан соң, жарты жолдан қайтпаспын, қарындасым. Су да болар бұл жолда, тау да болар, жаудың оғы жайған тор ауда болар. Мынау пайда, мынасы зиян демек, ол ерліктің ісі емес, сауда болар. Шалдығатын шаршайтын жерлер де бар, шалдыққанға мұқалмас ерлер де бар. Қайраттанып қажымай тырмыссаң да, шыққызбайтын жолыңды ерлер де бар. Шаршайды деп ойлама шалдыққаннан, ұзақ сынып жатпаспын жалыққаннан. Жұрт келмесе қолымнан өкпелемес, барын сақтап, мен аяп алып қалман. Ел мұнымды білемін ұқпайтынын, көтермеге талғанда шықпайтынын, шалыс басып аяқты жығылғанда, жатқаныңнан тұрма деп мықтайтынын. Мен өлсем де өлемін жөнімменен, тәннен басқа немді алар өлімменен. Өлген күні апарып тығар көр, мен жоқ болман көміліп тәнімменен. Тән көмілер көмілмес еткен ісім, ойлайтындай мен емес бір күнгісін. Жұрт ұқпаса ұқпасын, жабықпаймын, ел бүгіншіл, біздікі ертең үшін. Осы эстафетаны Әлихан Бөкейханов ондығынан қабылдап, Мағжан Жұмабаев ондығына жолдаймыз.